bizi avutturdu. Senin buna limfa uzunluğun veliçini koy buna limfa dediğin her şeyde. Tamam, jutkınlanı koy, jutkınlanı da avrama. Bu Nağima келіп отырғаны қазір аурулар жүре алмай қалғанда әптен біткенде ғана больницаға барады қаралады. Судьяға ғана. Иә, ол алдын ала осы жерім ауырып тұр, қалай болады екен ау деп бір алдын ала қаралмайды. Біткенде келеді. Не, жүре алмай қалғанда келеді сондай ауруменен. Ну, барлық адамдардың енді жаңағы иммунитеті әлсірегенде, иммунитеті әлсірегенде аурулар қоза бастайды, ескі аурулар да қоза бастайды. Сол бұрынғы өзінің жаңағы мастопатиядан операция болған дейді, сол жерлерде асап ауырыпты. Сонан кейін елдердің бәрі асқазан дейді. Асқазан емес. Мынау тағы ұйқыбез, мына ұйқыбезі поджелудочный железа панкреатит ауырады бұл кісінің. Сол панкреатиті зат алмасу процесі бұзылғаннан бүткіл өтке де береді, ішке де береді, асқазанға да беріп тұр бұл кісінің ауыры. Содан кейін Пашинский Қасапов енді белі бүйректерінде құм бар. Сол қазір истощение әлсіреп, иммунитеті төмендеп, анемиясы бар. Вот солай болып келіп тұр бұл кісі. Қолда барда алтынның қадірі жоқ. Қытай асып, қан алдырып, Тибетте тентіреп жүріп еміздеген қалталы ағайындарымыз өз елімізде де солардан кем түспейтін емшілердің барынан бейхабар. Болмаса жұрттың сарада емшіні іздеп, сонау Мәскеуден ат артып келіп несі бар? Халық емшілігі Қытай, Тибетте ғана емес, Қазақта да ежелден бар өнер. Қандай дәулетті болсаң да, өзге елге барып емделсең, қалтаңды қағып алады. Өзге шығынды айтпағанда, дәрі-дәрмегінің құны удай. Сонша шығындалып, әуреленгенде дертіңізден құлан таза айығасыз деп ешкімде 100% кепілдік бермейді. Біле білсек, Тибет медицинасы да дәстүрлі медицинаның бір түрі. Оның тамыры ежелден келе жатқан Қытай мен үнді елдерінен басталады. Біздің заманымызға дейін 5-7 ғасырда дамыған дәстүрлі медицинаның бұл саласын бүгінде дәрігерлер қолдануда. Бүгін мен осы сарапайыма шын емді алғысымды айтқалы келіп отырмын. Шын ақалаптарда мен жүмітімді үзіп, төстіктен құлап жатқанда аяғыма қойып, екінші өмір сыйлаған осы кісі маған. Бірінші күні тасым түсірдім деді бұл кісі. Екі күн жаңағы сироз бауыр төмен түсіп кеткен ғой, соны тартып орнына қойды. Болып содан кейін мен іш жерім ауырған жоқ, осы уақытқа дейін. Ғылымда телепатия деген құбылыс әлдеқашан дәлелденген. Діни ұғымдағы рухтың жер бетіндегі әрбір тіршілік иесінің бойында болатын дүниеуи ғылым мойындады. Ал адам бойындағы биоток дегеніміз адам денесінен бөлініп шығып, өзгеге жәрдем беретін құдіретті күш. Биоток пен емдеу құбылысы әлем ғылымында да бар. Мен кеудем ауырып, дәрігерге барғанмын. Сосын дәрігер қарап, мені өзеға маммография жасауға жіберді. Сонан кейін барып, диагноз қойды мастопатия деп. Енді доброкачественный опухоль деп айтады ғой. Сонан кейін емдерін жазып берді. Сара Қыбырайқызын телевизиядан бұрында да көріп жүргенмін. Сосын осы Сара Қыбырайқызына келіп емделіп, емделуге келдім. Сара Қыбырайқызына келіп, еще менің жаңағы қолтығымның астында түйіншіктерді болған. Сонан кейін барып, осы 5 сеанс алғаннан кейін өзім енді былай қолыммен ұстап байқап қарағанда жаңа кішірейгенін көрдім. Сосын 10 күн өткеннен кейін, 10 сеансын Сара Қыбырайқызынан алғаннан кейін дәрігерге қайтып бардым. Дәрігерге қайтан барып, тағы тексеруден өттім. Маммография жасады, өзі жасады, барлығы да жақсы деп айтты. Сара Қыбырайқызы кәсіби емші, тамыр ұстап болашақты болжап немесе жол ашып беретін тәуіп емес. Ол тек қана ауру сырқаттардың алдын алып, науқастарды аяғына тұрғызады. Емшінің 20 жылдан бері жеткен жетістігін ауыз толтырып айтуға болады. Ол Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясына еңбегін сіңірген космо-биоэнерготерапевт. 2 года назад, когда мне поставили врачи диагноз, и потом по прошествии времени, да, я пришла к Сарапай, это было 5 сеансов назад, то диагноз подтвердился. Когда прикладываешь руку, энергия, да, это идет тепло какое-то, некое такое, ты чувствуешь. Именно тепло, не больно, неприятное ощущение, как там от лекарств или еще от чего-то, а именно тепло. Так, был кол, а не был.
Қол шығып кеткен. Қашан? Қашан? Екі күн бұрын ғой. Доғдырға бардың ба? Жоқ, бармадым. Неге бармайсың? Давай, шошақ. Аяғы тура. Бісімілла. Қайсы бұл? Науыма, бісімілла. Қазір көріміз олды. Шығып кеткен ғой, екі күн бұрын ғой. Ықшыпылып бәрі, не алып, нөр ауырат болады. Тоқтар, мен қазір осы сұп, қазір 10-15 минутты сұп қайтады. Осы күні емші Сараның арқасында жаны да, тәні де сауығып, дертіне дауа, еміне шипа тапқан жандар аз емес. Оған мына көрініс дәлел. 15 минут бұрын қолын қозғалта алмай келген жас жігіт Сара Қыбырайқызының емінен кейін қара терге түсті. Енді міне қолы қозғалысқа келіп, сырқаты қойған жігіт қуанышында жарсыра алмады. Два года назад, когда мне поставили врачи диагноз, и потом по прошествии времени, да, я пришла в Сарапай, это было 5 сеансов назад, то диагноз подтвердился. Когда прикладываешь руку, энергия, да, это идет тепло какое-то некое такое, ты чувствуешь. Именно тепло, не боль, неприятное ощущение, как там от лекарств или еще от чего-то, а именно тепло. Приступ пенгел мумин, приступ пенгел турбой, приступ полтертинга, это турбой, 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 это Сонда маған әсері берді. Жақсы болып қалдым тура. Шектеріңіз ауырады, бауырыңыз ауырады, жүрегіңіз ауырады. Тура доғдырдың айтқанымен тура келіп тұрмын. Сара апайымыз осы жылдар ішінде талай жанның тағдырына араша болып, ел алғысына бөленді. Бүгінде үміттерін үкілеп, еліміздің түпкір-түпкірінен келіп, емделушілер қатары азаяр емес. Өзім аяқ астынан сол салмағымды жоғалтып, ауыра бастадым, доғдырларға барып едім. Сол сахарный диабетсін. Деп диагноз қойды. Соның өйін үш рет больницаға жатты. Қаралдым, система құяды, укол береді, таблеткілер береді, оның бәрін ішті, бірақ ешқандай көмек болмады. Соның өйін барып, бұл айтқан емнің бәрін орындадым, істедім, бәрі жақсы. Осыдан 4 жыл бұрын менің әпкемнің аяғы ісіп, несі тобылға шығып кететін. Сол тобылға шығып кетіп, апайға ем қабылды. Апайға келіп, бір рет ем қабылдап, содан жақсы болып кетті. Қазақ халқы адам қажеттілігі үшін қандай сала болсын, небір ғаламат ғылым мен кәсіпті меңгерді. Кәсіп болмай, нәсіп болмас. Тәуелсіз еліміздің экономикасын дамытуға кәсіпкерлеріміздің қосар үлесі мол. Жеке кәсіпкер болсын, өзінің бизнесін дамыту барысында өзі де мол табысқа ие болып, мемлекетке де орасан пайда келері сөзсіз. Сондықтан елбасымыздың жолдауында айтылғандай, тым болмаса кәсіпкерлер саны 50%-дан жоғары болуы тиіс. Осы жылдары мәртебемізді көтеріп, мейірімізді асырған барша жетістіктеріміз сізбен біздің ортақ табысымыз, халықтың ортақ табысы. Сондықтан бастамашы азаматтар менен тілекші болған барша қазақтарға шын жүрегімнен ризашылығымды білдіремін. Дәстүрлі халық медицинасының әдістерін қолданып, емдеу тек дүние жүзінде ғана емес, Қазақстанда да өріс алып дамуда. Төрт құбыласын түгел ұстаған ұлыстан небір көріпкел, сәуегейлер, шипагер, абыздар болғанын кешегі тарихтан білеміз. Бүгінде ел сенімінен аластатылып бара жатқан халық еміне өз үлесін мейлінше қосып жүрген жандардың бірі Сара апай. Мен бос уақытым жоқ. Мен өзі жалғыз жүретін адаммын. Мен мына кешке дейін көпшілікпен отырамын дағы, мына осы жерден шыққаннан кейін мен жалғыздықты қалаймын. Демі бардың емі бар деген сөз тектен текке айтылмаса керек. Бүгінгі хабарымызда сіз бен біз қасиеттің қадірін бағамдап, ел жанынан ұмыт болып бара жатқан ерекше халық медицинасымен, яғни кәсіптің өзгеше бір қырымен таныс болдық. Дені саудың жаны сау. Ендеше денсаулығымыз қуатты болса, нәсіп болып отырған кәсібіміз шуақты болмақ.